Бүгінде елімізде 60-тан артық театр бар. Олардың саны жыл сайын артып келеді. Облыс орталықтарында жастар театрының шымылдығы түрлуде. Ал биыл елімізде алғаш рет ерекше актерлардан құралған театр өз жұмысын бастады. Уникальный проект, 3 года мы о нем мечтали, Национальный олимпийский комитет, и в этом году грант получили Центр поддержки гражданских инициатив и... Бұл ерекше жобаны 3 жыл бойы армандадық. Тілегіміз орындалып, міне азаматтық бастамаларды қолдау орталығының мемлекеттік гранты шеңберінде жоспарлаған ойымызды жүзеге асырдық. Ерекше актерлардан құралған театр аштық. Қазір Нұр-Сұлтан және Петропавл қалаларында труппамыз бар. Қазіргі әдебиеттегі музыка мен театр саласындағы және бейнелеу өнеріндегі ұлы тұлғалар бейнесінің маңызды галереясын жасау қажет. Тұңғыш президент өз мақаласында осы мәселені көтерді. Өйткені ел мәдениетінің дамуына үлес қосқандар жайында келер ұрпаққа айту парыз. Президентіміздің мен еліне жанашитын азаматтардың барлығысын бүгінгі уақытта елдің дәрежесін, дәулетін, қуатын көтеруге шын жүректен шақырайын деп. Енді олай болатын болса, бүгінгі жастарға осы сөзді арнап отырып, менің айтарым, егер де елге жандарыңыз ашса, көкшелікпіз деп санайтын болсаңыздар, ел азаматымыз деп санайтын болсаңыздар, осындай кітаптарды оқыңыздар. Расында мәдени жетістіктеріміз бен тау-тұлғаларымызды ел келешегі жастарға насихаттау бүгінгі ағар ұрпақтың басты міндеті десек жаңылмаймыз. Айгүл Мырзағалиқызы, Дархан Саған, Көкше ақпарат.